Ассалаумағалейкум ағайын, менің есімім Рауан, Заң компаниясында қызмет етемін. Сенімхаттарға байланысты өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Республикасындағы сенімхаттарды әзірлеу кезінде нотариустерде сенімхатта қымбат тұрады. Бірақ оның арзан жолы бар. Өйткені нотариат туралы заңның 31 деген бабының 2-ші тармағына сәйкес кез келген сенімхаттың, келісімшарттың жобасын өздеріңіз дайындап барсаңыздар, нотариат куәландыруға міндетті құжаттарды айтамын. Онда нотариустер құқықтық сипаттағы және техникалық сипаттағы ақыны алмайды. Тек қана мемлекеттік бажалығының салық кодексіне бекітілген алады. Ол әлде қайда аз. Соны ескеріңіздер. Егер де нотариустер өкінішке орай біздің нотариустер өздеріне жүктелген міндеттерді адал орындамайды. Олардың нотариустер, жалпы нотариат деген институт нені білдіреді? Бұл адамдардың құқықтары мен заңды мүдделерін жүзеге асыруға өзінің ықпалын көрсететін, былайша айтқанда құқықтық мемлекеттің қалыптасуына әсер ететін институт болып табылады. Өкінішке орай нотариустер іс жүзінде олай болмай тұр. Көбіне жаңағы мүмкіндіктерді адамдарға пайдалануға мүмкіндік бермейді. Екіншіден, олар былайша айтқанда қараңғылыққа, дүмшелікке жол береді. Неге? Себебі сіздер өздеріңіз егер сенімхат жобасын электронды нысанда, электрондық олың почтасына аударып жіберсеңіздер де, флешкамен апарсаңыз да істеуге міндетті. Былайша айтқанда, егер де құжат күйінде апарып, осайын дайын құжат күйінде апардыңыз сенімхатты, олар терсе де, теріп, сол сенімхатты дайындаса да, құқықтық және техникалық сипаттағы қызметтеріне ақы алмау керек. Себебі жобаны дайындап барып тұрған сіз. Осыған байланысты сіздер мемлекеттің тарапынан берілген жеңілдікті пайдалануға құқықтарыңыз бар. Өкінішке орай нотариустер бұған жол бермей жатыр. Мұндайда көп адамдар білмейді оны. Мұндайда не істеу керек? Бірден шағым жазуға болады. Біріншіден сіз оны алып, оларды алып видеоға түсіріңіз. Өйткені өкінішке орай тағы да нотариустер өздерінің сөздерінде тұрмайды. Айтқандарында ертең айтқан сөздеріне бас тарттым деп, немесе мұндай әрекеттерді жасамадым деп шығуы мүмкін. Сондықтан видеоға түсіріп алыңыздар, видеофиксация. Егер де нотариустер мені түсірмеңіз дейтін болса, сіз оған мынаны ескертіңіз. Ол бұқаралық қызмет көрсетеді, бұқараға жалпы. Және оның қызметі бұқаралық болып табылады. Және сіз оның жеке үйінде емес, қызметтік орында тұрсыз. Сондықтан сіз оның қызметіне қатысты әрекеттерін дәлелдеу мақсатында видеоға түсіруге толық құқығыңыз бар. Бір, видеоға түсіріңіз. Немесе әрекетін, ол егер де сіздің осы ұсынысыңызға, сұранысыңызға қатысты бас тарту әрекеттерін жасайтын болса, нотариат туралы заңның 31-де 2-ші тармағының талаптарын орындамай, төлемді сіздің дайындап барған сенімхаттың немесе өзге де құжаттың ақысын толық аламын деп байбалам салса, негізсіз уәждерін айтатын болса, онда сіз айтыңыз оларға. Сіз өзіңізді айтқанын дұрыс деп тұрсыз. Онда осы айтып тұрғандарыңыздың барлығын құқық нормаларымен дәйектеп, әдіптеп, маған бас тарту қаулысын беріңіз. Содан кейін мен сізбен бұл мәселені басқаша шешемін. Яғни басқаша шешу деген сөз, сіз оны нотариаттық палатаға және Қазақстан Республикасының әділет органдарына, одан бөлек прокуратураға жазсаңыз шағымды. Қиын емес шағым жазу. Осындай нотариус маған нотариат қызметі толық аламын деп, өзім жасап барған құжат жобасына қарамай отыр, өзі толық аламын деп отыр. Осы әрекеттің заңдылығын анықтап беруді, неге нотариустың әрекетінде құқық бұзушылық болса, онда оның оған қатысты нақты іс-шара қолдануды сұраймын деп жазсаңыз болды. Сөйтіп тапсырып тастаңыз. Өкінішке орай, біз қазір мен Қызылордадамын, Қазалы ауданында осы проблема қайтадан туып тұр. Бұрын бұл мәселені біздер 2013-2014 жылдары шешкен болатынбыз. Ол кезде де министрліктерге жүгініп, бұл мәселені түбегейлі шештік деп шешкенбіз. Сөйтсек, бүгінде нотариустер тағы да осы мәселені көтеріп отыр. Әділет министрінің Қазақстан Республикасының әділет министріне, Қызылорда облысының әділет департаментіне осы мәселеге назар аударуды сұраймыз. Бұл мәселе жөнінде біздер жазбаша құжаттар жіберген болатынбыз. Шағымдар, арыздар. Неге? Не себепті адамдар заңда, Қазақстан Республикасының заңдарымен берілген жеңілдіктерді пайдалана алмайды? Не себепті нотариустердің құлқыны осы заңдардан жоғары? Не себепті Қазақстан Республикасының заңдары нотариустерге келген кезде қайранға соғқан толқындай кейін қайта береді? Не себепті заңдар орындалмайды? Заңдарды орындалмай отырған өкінішке орай көшедегі бала емес, мен емес, көшенің заңгері емес, көшенің баласы емес, кәдімгі білікті, лицензия алған, біліктілік талаптарына сай болғаннан кейін нотариустер болып тұр. Заңды, құқық нормаларын талқылай білетін, түсіне білетін деп ойлайтын нотариустер мұндай құқыққа озбырлық жасап отыр. Сондықтан нотариаттық институтқа кір келтірмес үшін тиісті деңгейде жұмыста жүргізу керек. Бұл мәселе Қазақстан Республикасының әділет министріне, республикалық нотариалдық палатаның мәселесі. Осыларға назар аударуды сұраймыз.